Уайым аурудың жартысы, көңілдің тоқ болуы денсаулықтың жартысы, ал сабырға келу аурудан айығудың бастамасы. Жеген тамағың ағзаңда қорытылмаса, өзіңді жей бастайды. Сондықтан ішіп жеген нәрсеңе сақ бол. Шын мақтау сен ешқандай жақсылық істемеген кісіден шығады. Сенен бақыт тапқан адам нағыз өз адамың, қалғандары уақытша қонақ. Адам өзі қызық жаратылыс, байлығын жоғалтқан сайын қапаланып, қайта келмейтін уақыты мен жастығының өтіп бара жатқанына қайғырмайды да. Егер өзге адамның жүрегінде саған деген махаббат, әлде жек көрушілік сезімі бар екенін білгің келсе, алдымен өз жүрегіңе назар сал. Сен оны жақсы көресің бе, әлде жақтырмайсың ба? Осыған қарап ой түйе бер. Өзің түсіне алмайтын нәрсені өтірік деп айыптама. Шығатын жер таппай қиналғаннан гөрі кірген жеріңді анықтап қарап ал. Мен үнсіз қалған кезімнен гөрі сөйлеген кездеріме көбірек өкінемін. Өткенге өкінбеңіз, ол бәрібір қайта келмейді. Неке талға ұқсайды, оның шыдамдылығы жарқыраған күндерде емес, боранды түндерде байқалады. Дұшпаныңнан жасырған сырыңды досыңа да айтпа, өйткені өмірде мәңгілік ештеңе жоқ, достық та дәл солай. Ақмақтармен алыспаңыз. Ақмақ әйел күйеуін көзден таса қылмайды, ақылды әйел күйеуін жетектеумен болады, алдана әйел күйеуін еркіне жібереді. Аспандағы жұлдызды қараңғы түн көрсетер, нағыз досты қиын қыстау күн көрсетер. Құлағыңыз, тіліңіз, көзіңіз бүтін болу үшін керең, соқыр және мылқау болуыңыз керек. Жол іздемегендерге жол көрсетілуі екі талай, сондықтан қимылдаңыз, тағдыр есіктері ашылады. Батырлық өміріңді қысқартпайды, қорқақтық ғұмырыңды ұзартпайды, сараңдық ырзығыңды көбейтпейді, жомарттық несібеңді кемейтпейді. Ескекті қолдан алмасаңыз, қайықты ауыстырудың қажеті жоқ. Шешімі табылатын мәселені уайымдаудың қажеті жоқ, ал шешімі табылмаса, қанша уайымдасаңыз да пайда таппайсыз. Бір тасқа екінші рет шалынба, бірінші рет шалынған соң оны жолыңнан алып таста. Ашулы кезде жауап беруден, қуанышты сәтте уәде беруден сақ бол. Айналаның бәрі сұлулыққа толы, тек оны адамдардың барлығы байқай бермейді. Жалғыз қалғанда ойыңызға, отбасыңыздың арасында мінезіңізге, ал таныстарыңыздың арасында тіліңізге ие болыңыз. Реніштеріңді құмға, қуаныштарыңды тасқа жазып үйрен. Көңіл күйіңнің кілтін ешкімге берме, сонда қуанышты сәттерді сенен ешкім тартып ала алмайды.